Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына ант берді. Тәуелсіздік сарайында өткен салтанатты рәсімге 2,5 мыңнан астам адам қатысты. Республикалық телеарналар бұл сәтті тікелей эфирде көрсетті. Тоқаев анттан кейінгі баяндамасында былай деді. Қазір сайлаудағы жеңісті тойлайтын кез емес. Аянбай еңбек ететін кез. Келіспеске болмас, геосаяси ахуалдан бөлек экономикалық жағдай мәз емес. Қымбатшылық қысып барады. Сондықтан халықты ертең не болатын алаңдатады. Апта студиясына экономисті шақырып, сайлаудан кейін доллар өседі деген болжамның қаншалықты рас екенін, келер жылы экономикалық ахуал қандай болатынын сұрап білеміз. Сұхбат сәлден соң, ал қазір президент инаугурациясы туралы материалды ұсынамыз. Тәуелсіздік сарайы, рәсім өтетін салтанат залына алдымен еліміздің туы президент байрағы мен конституциясы әкелінді. Үш айға жуық уақытқа жалғасқан сайлауда жеңіске жетіп, президент болып қайта сайланған Қасым Жомарт Тоқаев халық алдында ант берді. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан республикасының конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруге, Қазақстан Республикасы президентінің өзіме жүктілген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы мемлекет басшысына президент куәлігін тапсырды. Осы сәттен бастап Қасым Жомарт Тоқаев қызметіне ресми кірісіп, алғашқы мәлімдемесін жасады. Қазақта аманат деген асыл ұғым бар. Халқымның сенімі маған аманат. Осы аманатқа адал болу мен үшін қасиетті парыз. Мен өзіме дауыс берген азаматтардың ғана емес, бүкіл Қазақстан халқының алдында есеп беретін болдым. Қазақта байлық не керек, адалдан жимасаң, билік не керек, әділдік құрмасаң деген сөз бар. Бұл жұтпай ұстанатын өмірлік қағидатым. Қазақстанда кәсіпке кесірі тиетін тәртіп орнату тәсілі өзгеруі мүмкін. Президенттің сөзінше бизнестің дамуына заңсыз кедергі жасағандар қатаң жауапқа тартылады. Мемлекет басшысы ауылды дамыту мәселесі туралы жарлыққа да қол қойды. Ол халықтың 40% елді мекенде тұратынын еске салып, үкіметке ауылды дамытудың 5 жылға арналған нақты жоспарын дайындауды жүктеді. Бұл менің жаңа президенттік мерзімдегі бірінші жарлығым болады. Үкімет ауылды дамытуға арналған барлық жобаны жүйелі түрде реттеп жинақтауға тиіс. Содан кейін мақсатты түрде тиімді жұмыс жүргіземіз. Көбінесе ауылдарда қазір жаңа жұмыс орындары қажет. Өйткені өкінішке орай ауылдан қалаға әлі көш тоқтаған жоқ. Әсіресе ауылға барып жұмыс істейтін мықты біздің азаматтар қаладан ауылға көшсе, біз қолдан келгенше оларға көмектесеміз. Бұдан былай шетел асып тіпті жиған байлығын өзге елде сақтайтындарға да сұрау салынады. Президент елден заңсыз шығарылған барлық активті қайтаруға тапсырма берді. Бұл ақша азаматтардың игілігіне жұмсалатынын жеткізді. Бұл нормалар менің ойымша, мынау қалай бұл активтер сыртқа шығып кетті, олардың тетіктері, соларды жою туралы, олардың алдын алу туралы. Сосын осында келіп жатқан активтерді қалай экономикаға жұмсайтырамыз, тиімдігін арттырамыз, осы төңірегінде тапсырмалай берді, біз оны орындайтын боламыз. Дегенмен сыртқа кеткен капиталды қайтару бірнеше жылға жалғасуы мүмкін. Осылай деген депутат Аманжан Жамалов халықаралық сотта істі дәлелдеп, ақшаны қайтара алатын білікті заңгерлер көмегіне жүгіну керек деп санайды. Көп екені анық. Біраз ақша шығарылды. Ол тек қана біздің заңға байланысты емес қой, шетелдің заңына да байланысты. Сондықтан ол деген оңай мәселе емес. Бірақ онымен айналысу керек. Президенттік пікірінше қарапайым жұмысшы тиісті құрмет пен сыйға ие болғанда ғана қоғам жаңарады. Қолынан іс келетін және елге беріле қызмет жасайтын азаматтарға ғана ортамызда орын бар. Оларға қолдау көрсетеміз, ал қоғам құрметін білдіреді. Халқымыздың нақыл сөзін сәл түрлендіріп айтсақ, байлық пен мансап қолға ұстаған мұз ереді де кетеді. Ал елге жасаған қызмет артта қалған із,
ол ұрпақтан ұрпаққа жетеді. Осыны әр азамат түсіну керек. Бір трендке айналдырымыз керек еңбек адам деген. Ол өте дұрыс деп ойлаймын. Қазіргі кезде егер де алдыңғы қатардағы мемлекеттердің ішіне кіреміз десек, біз міндетті түрде жаңа таланттарды, мына жаңа өндіріс орындарын, жаңа кәсіпкерлерді, сондай тұлғаларды шығарамыз керек. Және де мынау қарапайым жұмыскерлерді, қарапайым қызметкерлерді қадірлеуіміз керек деген ол өте жақсы. Президент сөзін қазір сайлаудағы жеңісті тойлайтын емес, аянбай еңбек ететін кез деп шегеледі. Бастысы саяси науқаншылдыққа жол беруге болмайтынын ескертті. Ақерке Бекташ, Болат Қобдабай, Президент Телерадио кешенінің көмегімен апта.